12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде Заң кейзет хабарының кезекті саны. Біз бүгінгі хабарымызда кассациялық соттарды құру мәселесі туралы айтатын боламыз. Студиямыздың спикері Ақтөбе облысының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы Султанова Жеңіскүл Арапхан қызы. Студияға қош келдіңіз. Кассациялық соттардың құру мәселесіне тоқтамас бұрын, ең алдымен кассация деген ұғымды түсіндіріп өтсеңіз. Саламатсыздар ма? Енді біріншіден жаңағы халыққа түсінікті болу үшін, енді кассация деген біреулер естіген шығар, біреулер естімеген шығар. Негізінде бізде сот жүйесінде соттардың істерді қарау барысында бірнеше сатыдан тұра алады. Мысалға, бірінші сатыда іс қаралады, ол бірінші сатыда ол аудандық және оған теңестірілген соттар істі мәні бойынша қарайды. Аудандық сот болсын, қалалық сот болсын. Сосын бір тарап сол соттың шешімімен келіспеген жағдайда ол апелляциялық шағым беру арқылы апелляциялық сатыда ол уже облыстық сотта апелляциялық алқаларда жаңа іс қайта қаралады. Тараптардың шағымдары немесе прокурордың өтініші хаты бойынша. Содан кейін ол менде қанағат болмай тарап келіспеген жағдайда үшінші саты бар, ол кассациялық саты. Қазіргі таңда осы заңға өзгерістер енгізілмей тұрып, кассациялық сатыда істерді Қазақстан Республикасының жоғарғы соты қарайды. Яғни бұл жерде дегеніміз азаматтық істер болсын, қылмыстық әкімшілік істер бойынша осы үш саты белгіленген заңмен, бірақ оның да шектеулері бар. Қандай істер қаралады, қандай істер қаралмайды. Енді басты ұғымы сол. Бірінші сатыда қаралады, одан кейін апелляция. Апелляциядағы мен келіспеген жағдайда ол уже үшінші ең жоғарғы саты кассациялық. Кассациялық саты енді нүктесін қояды деп айтуға болады соттың. Кассациялық сатыдан кейін, шешім шығарылғаннан кейін ешқайда барып, аршағым жазалмайды. Кассациялық сатыдағы нүкте қойылады. Исключительный случай дейді, бір сонда бір жағдайлар, егерде сот практикасына қарама қайшы келетін болса, жаңа кассациялық жаңа сатының, соттың ұйғарымы, қаулысы, ол кезде жоғары соттың төрағасының ұсынысымен қайта қаралуы мүмкін. Енді ол өте-өте сирек жағдай, негізіне кассациялық саты сол нүкте қойылады, сол дауға. Әлемдік деңгейде осы кассациялық сатыдан кейін әлемдік деңгейде тағы да аршағым түсіре ала ма? Жоқ, жоқ. Әлемдік деңгейде ол жаңа международный жаңа халықаралық соттар деп айтып тұрсыз ғой да. Жоқ, бұл бізде қаралғанымыз дау бойынша, істер бойынша жаңағыдай кассациялық сатыда сот нүкте қойылады сол дауға. Апелляциялық шағым түсіргені ол түсінікті. Бұл жерде апелляциялық қаралды, бірақ барлық істер кассациялық шағым арқылы қарала ма деген сұрақ туындайды. Ол сұрағыңыз орынды. Бұл жерде айта кететін мәселе 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап осы әкімшілік рәсімдік процестік кодекс енгізілді. Республика бойынша әкімшілік соттар мамандандырылған ашылды. Осы әкімшілік рәсімдік процестік кодексінің талаптарына сәйкес осы әкімшілік істер бойынша барлық істер бойынша кассация көзделген. Қандай іс болмасын, қандай дау болмасын, әкімшілік сотта қаралған соттың шешіміне ол заңды күшіне енгенде тек қана кассациялық сатыға дейін мүмкіндік қаралған. Ал қазіргі таңда әзірге азаматтық және қылмыстық істер бойынша шектеулер бар. Мысалға, мен енді өзім азаматтық тәртіппен бұрын жасағандықтан түсінікті болу үшін азаматтық істер бойынша мысалға қандай шектеулер бар. Егерде азаматтық тәртіппен енді қаралатын көбінесе мүліктік даулар ғой, енді екі немесе жеке тұлғаның арасында немесе заңды тұлғалардың арасында, сол жерде мына сомасын, талаптың сомасына қарай шектеулер бар. Мысалы, қазіргі таңда азаматтық процестік кодекстің 434-ші бабына сәйкес, егерде талап қою сомасы мысалға екі жеке тұлғаның арасында талап қою сомасы 2000 айлық есептік көрсеткіштен асса, кассацияға барады. Сол дейін 7 миллионнан асу керек. Мысалы, даудың сомасы. Оған дейінгі сомалар кассацияға бармайды. Апелляциядан аяқталады. Ал заңды тұлғалар арасында 30 мың айлық есептік көрсеткіште бекітілген, ол кетті 110 миллионнан жоғары. Яғни бұл жерде де сомасына қарай сондай шектеу қойылып тұр. Ал әкімшілік істер бойынша біз қарайтын, онда ешқандай шектеу жоқ. Әрбір шешімге, әрбір соттың қаулысына, ұйғарымына кассациялық тәртіппен шағымдануға болады. Сіздерде қаралатын осы әкімшілік істердің неше пайызы осы кассациялық арызға дейін, шағымға дейін барады деп айта аламыз?
касаться, да, пайзах, он да, статистика через Вимс, Брайан Узм, Васм, да, Жан Узм, ну, сот практикам на утетни, стердан, апелляция Габаран, стердан, барлага, да, хал, эргаре, касаться Габарат. Ек, брика, она, может, барма, арасанда, да, суган байланстам, салага, касаться лохсата, да, жуар соттам, барниши, усушу, ларавар, берген, нусхамаларавар, жените, улар, жики хаулда, шарда, ақшалай өндіруде қолданды. Яғни негізсіз мемлекеттік орган азаматты түсінеміз. Ол жаңа касацияға бару оны шектеу енді мүмкін емес. Ал кейде бізде мемлекеттік органдар болады. Нақты мысалы сот практикасы уже бар. Жоғары соттың позициясы бар. Соған қарамастан жоқ апелляциядан кейін бәрібір де касацияға дейін жазады. Ал касацияда іс 6 айға дейін қаралады. Ол бізде қаралады. Пока касация 1 жылдан асып кетеді, оны даудың шешуіне дейін. Сол жоғары соттың өзінің ұстанымы бар. Мысалы, мемлекеттік органдар егер соған мысалы сот практикасы қалыптасса, ол бойынша уже алдында осындай істер өтсе жоғары сот. Жоғары егер де мемлекеттік органдар жоқ, соған қарамастан касация жаза беретін болса, тиісті шаралар қолданып жатыр. Сондай бір түсіндірме жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Әрбір іс касацияға бару деген ол ең басты жаңа мақсат емес. Иә, өткен бұл жерде қаншама уақыт кетеді, уақыт, иә, ең бастысы уақыт. Себебі бізде ол 6 айға дейін қаралады, мысалы, апелляциядан өтемей үшін. Касация тағы 6 айға қаралады, сонымен жыл жарым жүреді адам, мысалы. Нақты шешім заңды күшіне енгенше. Сот үкімі шыққаннан кейін апелляциялық арыз беруге сіздің мүмкіндігіңіз бар деген бір уақыт, шектеулі уақыт айтады. Ал касациялық арыз шағым беруге өзінің бір уақыты бар ма? Міндетті түрде процестік кодекстерінде әр процесс бойынша өздерінің белгіленген мерзімдері бар. Мысалы, әкімшілік істер бойынша сот шешім шыққаннан кейін 2 ай мерзімде апелляция беруге құқы бар тараптардың. Сосын апелляция істі қарап болғаннан кейін, апелляцияның қаулысы шыққаннан кейін 1 ай мерзімдері бар. Шағым беру, касациялық тәртіпте шағым беру құқықтары бар. Касация деген ұғымға түсіндіріп өттіңіз, жоғарыда айтқандай, бұл ұғымды біз көбіне көгілдір экрандағы түрлі фильмдерден касациялық арыз шағым түсірем деген дүниелерді айтып жатады. Ал дамыған елдерде мұның даму барысы қалай? Дәл біздікіндей, мысалға, апелляциялық шағымнан кейін барлығы сол касациялық арыз шағым түсіріп жата ма? Салыстыратын болсақ. Мен ойлаймын, енді негізіне ол жаңағы азаматтардың құқықтық сауаттылығына да байланысты. Көбіне сол заңгерлердің берген кеңестеріне де байланысты. Көбіне енді барлығы деп айта алмаймын, бірақ кейде бізде заңгерлер мысалға өзінің жаңағы енді жұмысына енді өз ақалады ғой. Сол апелляция ұзарта беру олар үшін тиімді. Кейде сондай жағдайлар кездеседі мысалға да. Бірақ түптеркінде нәтижесін біліп тұрады бәрі. Нәтижесін кейде біледі. Соның өзінде де мысалы адамдарға мысалы үміт артып, жаңағыдай осы касацияға дейін беріп, сондай мерзімдерді ұлғайтып отырады. Бізде енді басқа мемлекеттермен мысалы Еуропамен салыстырғанда көп жерде айтылады ғой, бізде соттасу өте жаңа арзан дейді ғой негізіне. Бізде мемлекеттік баж да аз, адвокаттарға төлейтін жаңа нелер де аз. Мысалы сотқа кіру үшін мысалы мемлекеттік баж бас қалта көтерілетінде. Ал шет мемлекеттерінде бірінші олар все-таки медиациямен немесе өзара келісіммен шешуге тырысады юристтер, адвокаттар. Себебі соттасу ол жақта көбіне жаңағы шығындарға келеді. Сондықтан да мен ойлаймын, енді біздің модель жаңағыдай, бізде енді конституциямен белгіленген сотқа деген жаңағы жүгіну құқығы. Әзірге ондай енді ұсыныстар айтылды, мемлекеттік баж туралы да тағы да, бірақ ондай ұсыныстар әзірге қолданылған жоқ. Себебі басты мақсат бұл жерде конституциядағы принцип бар ғой, әр азамат өзінің құқықтарын сотта қорғауға жаңағы құқы бар. Сондықтан да бұл жерде бізде шектеу жоқ. Біз енді өзіңіз білесіз, ажырасудан да әлемде алдыңғы орындардың бірінде тұрмыз ғой. Мысалы осы тұрста мемлекеттік баж салығын өзіңіз білесіз де, өте төмен бағада біздің елімізде. Ал дамыған елде де ол мыңдаған доллар төлейді екен. Сондықтан көп адам бірден ажырасуға өздерінің арыз шағымдарын бермей жатады. Мұның да өзі бір өзіндік рөл атқаратындығын кейбір санаттар бойынша ол да біраз жерлерде айтылды ондай ұсыныстар, бірақ әзірге осы қалыпта ешқандай өзгеріс жоқ. Касациялық соттар қашан жұмысын бастайды деген сұрақ туындайды. Касациялық соттар енді бұл негізіне қашаннан басталған негізгі ұсыныс бұрыннан осы бизнес өкілдерінің азаматтардан. Енді оған көшпей тұрып мен бір нәрсені айтқым келіп тұр. Мен әкімшілік істерді айттым, ол жаңа бізде әрбір іс бойынша касацияға бару ол құқығы бар. Касацияға түскен істі міндетті түрде касациялық алға қарайды. Ал вот азаматтық істер бойынша бір ерекшелігі бар. Бұл жерде касациялық шағым жазғанның өзінде де бірінші ол шағым бір судьяға түседі.
Яғни ол судьясты қарайды, зерттейді, шағымды қарайды, сосын өзінің жаңағы соттың жаңа, үйға қағылсын шықапылады. Егер де ешқандай негіз болмайды, барлығы дұрыс десе, онда кассациялық тәртіпте қарауға негіз жоқ деген шешім шығарады. Яғни бір судья шешеді оны. Ал қазіргі мына заңға енгізіліп отқан өзгерістерге байланысты, 1 шілде 25 жылдан бастап жаңа кассациялық соттар құрылады, жаппай тәртіп қаралады, яғни бір судья қарамайды. Яғни кассациялық алғаға түскен істі міндетті түрде жаңағы 3 судья сараптардың қатысуымен жаңағыдай кассациялық тәртіпте қарайды. Бұл ең басты өзгеріс. Яғни қазіргі таңда көп деген наразылықтар соған байланысты болды. Мысалы, қалай ол, мысалы, біз кассация жазамыз, бірақ бір судья шешеді, бізді шақырмайды. Мысалы, өзі қарайды, мысалы, құжаттарды, бәрі дұрыс дейді, бас тартады. Ал сондықтан сол, мысалы, осы мемлекет басшысы бизнес өкілдерімен осы кездесу барысында, осы форумда 23 жылдың 12 қыркүйегінде осы бастаманы өз ұсыныс ретінде бастады. Сол бастама негізінде осы 24 жылы 5 шілдеде конституциялық заңға өзгерістер енгізілді. Яғни 25 жылдың 1 шілдесінен бастап кассациялық бөлек кассациялық соттар құрылатын болады. Яғни олардың жұмысында біраз өзгерістер болады, құрылымында өзгерістер болады. Кассациялық сот деген жаңа ұғым пайда болады деп айтуға болады. Кассациялық соттар құрылғаннан кейін енді қандай өзгерістер болады деген сұрақ туындайды. Өзгерістер әзіргі таңда заңға сәйкес, тек сол өзгерістерді айтып келем, бірақ енді ол даму үстінде болады, ол әрі қарайда өзгерістер болады. Жетілдіріп отырады. Жетілдіріп отырады міндетті түрде. Әзіргі таңда енді ең бастысы кассациялық тәртіпте енді жоғары сот қарамайды істерді. Жоғары сот тек сот практикасына зерттеу жасайды, талдаулар жасайды, өзінің негізгі функцияларын атқарады олардың. Ал негізгі істерді қарау кассациялық соттар, яғни Астана қаласында 3 сот құрылады. Азаматтық істер бойынша кассациялық сот, әкімшілік, қылмыстық. 3 бөлік сот құрылады, 3 төрағасы болады, өзінің жаңа құрамы болады, тағы да басқа мәселелер. Сосын не өзгереді? Айтып отқандай жаңағы әкімшілік, жаңағы азаматтық және қылмыстық істер бойынша әзірге шектеулер болады. Әзірге олар алынған жоқ, бірақ жаңа алдын ала тыңдау деген, алдын ала қарау кассациялық шағымды деген жаңағы сатысы алынады. Яғни кассациялық сотқа түскен әрбір іс кассациялық алқамен, судьяларының құрамымен, тараптардың қатысуымен міндетті түрде қаралатын болады. Яғни алдын ала қарап, жерде негіз бар, негіз жоқ деген ондай уже болмайды. Сосын енді әзірге айтылып отқан ұсыныстардың бірі, жаңа әкімшілік істер бойынша да барлығын біріктіріп, қылмыстық болсын, азаматтық істер бойынша да соттың шешімі заңды күшіне сол апелляцияда енсе, ал одан кейін кассациялық тәртіпте қаралса деген сондай ұсыныстар бар. Жаңа шектеулерге айтып кеткендей, әзірге ол шектеулер алынған жоқ. Жаңа даудың сомасына байланысты тағы да бірнеше шектеулер бар азаматтық істер бойынша. Ол шектеулер әзірге сақталды. Қазіргі заманда енді сот жүйесінің де жұмысын жеңілдету үшін, жалпы қарапайым халықтың да уақытын үнемдеу үшін әртүрлі сот жүйесінде жаңалықтар жүргізіліп жатыр ғой, иә, смарт сот деп жатамыз, онлайн арқылы жүргізіліп жатады. Ал осы тұста барлығын біз жеңілдетіп жатқан тұста смарт сотты құруға, керісінше кассациялық сотты құруға не себеп болды деген сұрақ туындайды. Әрине, әр адам өзінің құқығын қорғауға өзінің құқығы бар дегенмен не себеп туындап отыр кассациялық сот құруымызға? Бұл халықтың сұранысы деп айтуға болады. Халықтың, сосын көбіне бизнес өкілдерінің сұранысы. Себебі жоғарғы сот, мысалы басқа шет елдің мемлекеттеріне қараса, жоғарғы соттың оның функциясы, жоғарғы сот ол сот практикасын, бүкіл республика бойынша сот практикасын талдап, өзінің жаңағы шолуларын, анықтамаларын, жаңағыдай талдауларын жіберіп, бір ретке келтіріп отыру керек. Себебі енді заңды да бір мәселеге екі заңгердің үш түрлі пікірі болуы мүмкін деп, заңның өзінің де сондай жағдайлар болады. Сондықтан жоғары соттың басты мақсаты осы сот тәжірибесін бір қалыпты жүргізу. Ол дегеніміз не? Соттарға деген сенімді арттыру. Себебі бір сот былай шешіп, екінші сот былай шешіп, бір облыста былай, екінші облыста былай, бір ғана мәселе бойынша сондай келеңсіздіктерді орын алмау үшін сот практикасын бір қалыпты ұстау үшін сондай талдаулар, жаңағыдай өз бастамасымен сондай
нұсқау беріп, негізгі функциясы сол. Ал касациялық соттарды құру дегеніміз, қазіргі жоғары сот мысалға, олар істерді де қарап атыр, сот практикасында талдап атыр да, барлығы енді өте күрделі жұмыстар. Сондықтан да кейбір жерде де, может, бір жерлері жұмыс жасалмауы мүмкін мысалға да, нақты. Сондықтан да бұл жерде касациялық сот тек істеріне қарап, солмен айналысатын болады. Ол дегеніміз тағы да айтайын, сот жүйесіне деген сенімін арттыру, және де сот практикасын қалыптастыру, және де ал жоғарғы сот өзінің функцияларын атқаратын болады. Бұл бірінші. Екінші мәселе жаппай кассация дейді. Көбіне біз енді Facebook желісінде де қарап отырсаңыз, заңгерлер көптеген осы бір жылдың көлемінде, осы екі жылдың көлемінде көптеген ұсыныстар, наразылықтар осы именно кассацияға қатысты болды. Яғни неге бізді конституцияда нақты жазылған ғой, барлығы сатысында сотқа деген құқығымыз бар. Ал неге сіздер кассациялық сотта бір судья бізде шақырмайды, яғни алмайды, бір судья шешеді. Кейбір іс қаралады, кейбір іс қаралмайды. Барлығына бірдей сондай бір доступ деген сияқты, енді бірдей мүмкіндік беру керек деген. Сондықтан да мен ойлаймын, сол мемлекет басшысы сол халықтың және де басқа да бизнес өкілдерінің ұсыныстарын ескеріп, осындай жұмыс тапсырды, ол тапсырмасы орындалып, енді қазіргі таңда заңға өзгеріс енгізіліп, енді кассациялық соттар жұмыстарын бастайды. Бұрынғыдай кассациялық істер бірі бір жарым жылға созылып кетпек, енді кассациялық сот құрылғаннан кейін бұл жедел түрде де өтуі әбден мүмкін, солай ма? Әбден мүмкін, бірақ негізі мерзім өзі қаралған 6 айға дейін, яғни ақылға қонымды мерзімде қаралады, ол дегеніміз 6 айға қаралады дегеніміз емес. 6 айдың ішінде шығарылады шешім? 6 айдың ішінде нақты шешім шығарылады, бірақ ол өзінде сіздің күрделігіне тағы басқа мәселелеріне байланысты. Енді осы әкімшілік істерге келетін болсақ, бүгінгі таңда осы соңғы 2023 жылдың, мен салыстыратын болсақ, 24 жылдың қандай, көбейді ме, азайды ма? Көбейді деп айтуға болады. Қандай істер көбейді? Былтырымен салыстырғанда қазіргі таңда енді барлық санаттағы істердің саны көбейді деп айтуға болады. Бізде енді әкімшілік істерде қаралатын әкімшілік органдар, мемлекеттік органдардың сәрекетімен, шешімдерімен келіспеген жағдайда біздің сотқа жүгінеді. Сосын жаңағы статистикаға әсер етіп отырған кешегі мына көктемгі су тасқынына байланысты даулар әлі де жалғасып жатқан шығар, иә? Біршама саябырсыды, бірақ сол даулар болғандықтан статистикаға сол әсер етті санның көбеюіне. Өйткені сол жаңағы шығынды есептеу немесе сол арыздарды қарау мәселесі бойынша мемлекеттік жаңағы атқару органдарының тарапынан, акиматтардың тарапында арнайы комиссиялар құрылды. Сол комиссиялардың немесе акиматтың арызды қарамаймыз, мерзімін өткізіп алдыңыз деген арыз шағымдарына болған жауаптарына, сәрекеттеріне келіспей біздің сотқа келген азаматтар бар. Бұл жерде біздің соттың тарапынан және де акиматтардың тарапынан біраз жұмыс жасалды. Яғни бұл даулардың 60% деп айта аламын, медиация тәртібімен аяқталды. Яғни бұл жерде көбіне бізде азаматтар қалай болған, арызды беру мерзімі 8 мамырға дейін белгіленген, мысалы да сіз су тасқынына мысалы зардап шектеңіз, көп деген азаматтар сол уақытты өткізіп алған. Өткізіп алған, сол мерзімнен кейін берген. Сол кісілерге акимат бас тартқан қарауға мерзімін өткізіп алдыңыз деп. Осындай істерді бізде қарадық. Әр істің өзінің ерекшелігі бар. Бұл жерде қалай дәлелдей алады? Уақыт өтіп кетті ғой бұл жерде. Сол жерде именно дәлелді себептері болса, жұмыста болды, уақытыда болды, мысалға біреу ауырды, біреу мысалға кішкентай балалармен су тасқынының кезінде мысалы басқа туыстардың үйіне, басқа ауылдарға, басқа жерде болды. Әр істі нақты қараған кезде, сонда егер де дәлелді себептері болса, анықтайтын мәселелер болса, біз акимат екі жақтан тараптан медиацияға келтіріп, сол арыздарды қайтадан қарайтындай деп ұйғарымдар шығардық. Әлде шағымданып жатқан отбасылар бар ма бұған қатысты? Бәсеңкіреді деп айтып отырмын, одан түсті бір екеуі болмаса, бірақ көбінің біз аяқтадық. Бұл жерде медиация тәртібі арқылы да? Иә, бірақ сол айтайын деген, мысалы қазір енді ол кезде ол маусым, шілде айында бергеннен бір екі ай мерзімін өткізіп алғандарға барынша біз сол тырыстық. Ал қазір мысалы уже қазан айы бітті ғой, енді былай қарағанда да қазіргі жаңағыдай жолданып жатқан арыз шағымдарды мен ойлаймын, енді оған басқаша кішкене баға беретін шығармыз. Бірақ ондай арыздар әлі түскен жоқ, негізінен өзім
халық қарап отыр, бір-бірінен жаңа қазірдей болу керек шығар деп, бірақ қағидада нақты белгіленген бір ай мерзімде берілу керек арыздар деп. Және соңғы сауал, кассациялық соттар құрылғаннан кейін кассациялық арыз берушілер саны тым көбейіп кетпей ме деген сұрақ туындайды. Мен ойламаймын көбейіп кетеді деп, себебі сол қалыпта қарады, тек солардың істерді жаңа қарау сапасы жақсарады. Ол халыққа да барлық азаматтарға екі жаққа да тиімді болады дейсіз. Сосын енді кассациялық соттар құрылғаннан кейін нақты енді сот практикасы қалыптасып жатқан жағдайда да енді заңгерлер бар, тағы да басқа өкілдер бар. Сот практикасы зерделейді, оны қажеттілігі бар ма, кассацияға нем бару жоқ па деген сияқты тоже. Мен ойламаймын оны қатты жаңағыдай көбейіп кетеді деп. Уақыт көрсетеді енді. Екі жаққа да тиімді болады ғой деген ойдамыз, өйткені бұл жерде қаражат мәселесі болады, уақыт мәселесі болады. Дегенмен әр адамның өзінің конституциялық құқы кассациялық арыз шағым бере ме, бермей ме, сондықтан ең бірінші орында бізде қарапайым халық тұратындығын ұмытпауымыз керек. Ал сізге айтарымыз, әңгімеңізге рахмет. Құрметті көрермендер, осымен Заң.кз хабарының кезекті саны аяқталды. Бүгін біздің студиямыздың спикері болған Ақтөбе облысының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотының судьясы Сұлтанова Жеңіскүл Арапханқызы болған еді. Біз бүгінгі хабарымызда кассациялық соттарды құру мәселелері туралы айттық. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, эфирде жүздескенше сау болыңыздар.